Әулиенің барып топырағын үйге алып кету орынды ма? Не істейсіз ол топырақ? Үйде де топырақ жетеді ғой. Топырақтың бәрін жинай беріп не қыласың ол? Жаным, сен ол әулиемізге, атамызға дұға қыл. Сол әулие атаңның өмірінен үлгі ал. Әулие атаңа еліктеп өміріңді турала. Өмірін дәретсіз жер баспаған, күнә сөз аузына алмаған, жаманшылыққа бармаған бабаларымыздың топырағын үйге алып келгеннен қайыр болмайды. Сен сол кісінің басқан топырағында тура сондай өмір сүрсең, соған лайықты өмір сүрсең, әлбетте бұл іс жақсы болады. Мынау кезінде Әзірет Омар деген кісіден Омарға бір адамды алып келеді жазаға. Сол үкімін шығарып беріңіз деп. Сөйтсе, ол жаңа ұрлық қылған ба, сондай бір нәрсе істеген екен. Омар айтыпты, қолы кесілу керек депті Құранның үкімімен. Әлгі кісі жылап жіберіп, қолымды кеспеші десе, неге десе, бірінші рет жасап тұрмын депті. Сонда Омардың айтқан сөзі бар: бірінші рет жасаған адамның Құдай әбейін ашпайды деген екен. Яғни сен әбден үйренгенсің, жүрегің қатайған, күнәдан күнәға барғасың, жаманшылықтан жаманшылыққа барғасың, Құдай бір кешіреді, екі кешіреді, ақырында үлкен дауға бара қаласың. Сондықтан осыған қараңыздар. Меккеге қандай адам бара алады? Меккеге ең бірінші қарызы жоқ адам бара алады. Қарызды қазір мынау рассрочкамен немесе тағы бір нәрсемен қарызға барғанды доғару керек. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бұл туралы толығымен пәтуасын да шығарды. Енді қарызды алып, қарыз екі түрлі болады. Ұзақ мерзімді қарыз және қысқа мерзімді қарыз. Қысқа мерзімді қарызды алып, адамдарды зар илетіп, үстіне алтыннан алтын жамап, көліктен көлік ауыстырып, оны жай қоймай бүкіл әлеуметтік желіге салып, мына жақта боздап, артыңнан шуатылып қарыз жүрсең, мына жақтан өзің сайран салып жүрсең, немесе Меккеде қыдырып, Мальдивада жүрсең, айналайын. Бұның несі қайыр, несі бақыт? Бір жерден тесіп кетпей ма? Бір жерден тіреліп қалмай ма бұл нәрсе? Бұл бір ма? Екінші, құлшылық қабыл бола ма? Біреуді жылатып, біреуді қайғыртқаннан бақыт келе ма деген сөз. Бұл бір. Одан кейін Меккеге баратын адам ата-ананың ризалығын алып, ағайынмен жақсы болып бару керек. Мекке адамды мұсылман қылмайтын түсініңіздер. Мекке мен Мәдине жолдың ұшы, алыс сапар деп айтады. Барған кісі, әке-шешеңе қызмет қылсаң, Мекке болады саған үйдің іші дейді. Сондықтан әке-шешесін боздатып, әйелін ұрып соғып, немесе семьясына қарабет болып, ағайынға сыймай жерді басатындай жер қалмай жексұрын болып, Меккеге барғанда Мекке түзейтін бе еді сені? Яғни қазақта айтпай ма? Қарын бұзылса тұз түзейді, тұз бұзылса не түзейді дегендей, ең бірінші түзелетін адам Меккеде де түзелмейді, үйден түзеледі бірінші. Отбасынан, жанұядан, қазақтың жері түзейді сені. Осы арың, намысың, ұлтың түзейді. Олдан түзелмесең, сол жақта да түзеле алатын екі талай. Сол үшін бірінші осы жерден түзеліңіз. Одан кейін Меккеге барардың алдында хаджул мискин деген дүние бар. Мына біз қасиетті жұмадамыз. Өзіңіздің үйіңізге жақын, ауылыңызға жақын, тұрған еліңе, үйіңе, шаңырағыңызға жақын мешіт, сол сіздің Меккеңіз болады. Сол Меккеге барып, сол үйдің қасындағы мешітке барсаңыз, сол сізге нағыз құлшылық, нағыз ғибадат болады, айналайын. Соны жасаңыз, содан кейін барып, Құдай бір нәсіп еткенде пешенеге барасыз. Баяғыда бір кісі Меккеге барып келгеннен кейін өз ауылды жерде тұрады екен. Ауылды жерде ана дүкеннен қарызға ақша ала береді ғой, қарызға продукт ала береді, кейін пенсиядан, зейнеттен бір нәрсе қылып жабады. Сөйтіп ала берген дүкенге кіріп барып тұрып айтады дейді: Рүстем деген қарызымды тапшы депті, тетрадтан. Жаңа дәптерден бүйтіп іздеп тауып алғаннан кейін Рүстем деген жерге енді қажы деп жазып қой деп шығып кетті ғой, ақшасын төлемей. Сол сияқты болып қалып жүрмесін. Қажы болсаң енді ол жақсы ғой, ол қабыл ма, қабыл емес пе деген мәселе. Сондықтан үйдегі жанұяға қараудың өзі үлкен бір қасиетті, қастерлі дүние болып тарады. Омра сыйлыққа алып барады, оған не айтасыз? Жақсы, күйеуінің фамилиясына өту исламда қайшы ма дейді. Негізі өз ықтиярыңыздағы дүние, бәрі бітіп соғап па дегендей. Қазір бізде өспейтін адам өз өнбейтін даулайды, осы сияқты дүниелер көп айттық. Негізі, дінімізде тыйым салған әкесінің атын өзгерту. Ал енді мынау ерінің фамилиясына өтіп қойған болса, бұрынғы кісілер, өткен фамилияларыңыз құтты болсын, жаңа фамилияңызбен жүре беріңіз. Ал енді өтпеген болсаңыз, өтпей ақ қойыңыз, сол бетте жүре беріңіз. Ол бір дау шығарып, есеп шығарып таласатын дүние емес. Менің аяғым ауыр, көбіне түсімді жылқы, арыстан, жолбарыс көремін, неге дейді. Иншалла ер азамат босаныңыз. Қазақтың нағыз тұлғалы азаматын босанам деп соған ниет қып қойыңыз, бұл жақсы болады. Яғни жақсы сөз жарым ырыс дейді. Сыйлықты қайтаруға бола ма дейді. Сыйлықты сыйлауға болады. Сыйлықты қайтарып өзіне берсең ренжіп қалады ол адам. Маған мынау не деп айтады? Менсінбеді ма,
яки болмаса дұрыс болмады ма деп жүрегі ауырады. Сол үшін сыйлық қайтарған адамға негізі сыйлық берген тәһәбу бір біріңізге сыйлық беріңіздер, махаббатты күшейтеді дейді. Мына өзі қонаққа сыйлықпен барған жақсы болады. Сыйлықпен барған жақсы болады. Қолыңызға бір нәрсе қыстырып барып, құтты болсын деп айтқан жақсы болады. Ал енді үйге ештеңке алмай баратын тек қана меніңше имам молда ғой, енді пустой келетін. Қалған уақытта барлығы қолына бір нәрсе қыстырып барады, көрші қолаңның өзі. Сондықтан ол жақсы нәрсе. Апарыңыз. Ал енді тура өз сыйлығын өзіне беріп жүрмеңіз масқара болып. Ауыстырып беруге болатын шығар. Есімді өзгертуге бола ма, яғни атымды дейді. Атыңызды өзгерту міндетті болатын жағдай болады. Егер жаман, оңбаған адамдардың тарихта аты қалған, жаманшылықпен аты шыққан мәшһүр адамдардың атын қойып жіберген болса, яғни екінші өзгерту ықтиярыңызда болады. Яғни біріншісін өзгерту міндет, екіншісін ықтиярыңызда болады. Қандай? Ұялатын аттар болса, мысалы айтайық, ыңғайсыздау аттар болса, өзіңіз ұялатын, мысалы айтайық, сентябрь, октябрь деп қойылып кеткен болса, атыңыз сентябрь, октябрь келген кезде ұялып жүрсеңіз, онда ықтиярыңызда болады. Ал енді мына ұлтымыздың аттарын, ата бабамыз қойған аттарды ауыстырып, оны араб тілінің аттарын ауыстырып, ибндарды қосып, тағы бір жалғаушылауларды қосудың біреуінің қажеті жоқ. Өзіңіздің ата бабаңыз қойған ат сіз үшін қатты қасиетті құнды ат болып табылады. Сол үшін солай болсын. Шадияр деген ат не мағына білдіреді дейді. Енді біздің қазақ аталарымыздың баталарында да кездесе де Шадияр досым дегесін деп. Негізі бізге Орта Азияға, соның ішінде қазақ халқына мынау парсы халқының көп әсері болған. Сол парсылардың тілінде бір, яқ, ду, се, чор деп келеді. Чор дегені төрт деген сөз. Шадияр досым дегейсің деп айтады. Шадияр деген сөз төрт дос деген сөз. Сол төрт дос кім? Абу Бәкір, Омар, Оспан, Әлі. Осыларға төрт дос дейді, Шадияр дейді. Сондықтан Шадияр деп қоятыны сол. Сенің атың Шадияр болсын, пайғамбардың аты болсын, қалай болса да соған лайықты өмір сүрсең ғана атың затыңа лайық болғаны болады. Сол үшін ат емес, затымызды реттейік, алдымыздағы жұмадан жұмаға ұлтымыз, еліміз, жұртымыз аман жетсін. Амандықта болыңыздар. Аға, қызым 41 күнде 40-нан шығарсам бола ма? Енді негізі кешіктірмей шығарады, бірақ кейбір жерлерде қызды асырып шығарған дүниелер бар. Бірақ қалай болғанда да ол не емес, міндетті емес. 40-на қадалып қалған, демек асырып шығарсаңыз болады. Ассаламағалейкум, таң намазы мен құптан намазын оқып жүре берсе бола ма? Онда қалай болады? Онда 5 уақыт намаз өзінің еркінде түсіп қалмай ма? Қаласам мынаны оқимын, қаласам мынаны оқимын. Қазір мынау аскеза деген сөзді шығарып алып, кейбір азамат пен азаматшалар мен өзім қалағанымды ұстаймын. Шариғаттың мына жерін ұстаймын, мына жерін ұстамаймын. Маған мына жері ұнайды, жұмысыма келеді, мына жері келмейді деген сияқты өз білген істей берсең, онда дін болмайды. Бұл сөзсіз мойынсыну деген сөз болып. Мұсылман деген сөз тәслім ету, мойынсынушы деген мағынаға келеді. 6 ай көрмесе әйелі некені қайта қияма дейді. Жоқ, 6 ай көрмекті көр, 6 жыл көрмесеңіз де қимайды қайта. Бұл күнәлі болады. Еркек әйелдің ақысын беріп қасында болып, ол не емес қой, құл емес, үйге байлап отырғызып қоятын, үйдегі шарик емес. Сондықтан оның қасында отырып, көңілін тауып, бірге қуанып, бірге апарып қыдырып, бірге жүріп, бірге тұрып, өмірді бірге қалап, жақсылықтың бағытын бірге құруды бұл неке өмір деп айтады. Сондықтан да бұл дүние міндетті болып табылады. Яғни қасында болу. Ал егер кешікпесе, онда қайтадан неке қиылмайды. Бізде қоңырау бар. Ассаламағалейкум. Тыңдап тұрмын сізді. Иә, тыңдап тұрмын. Тамаша. Не нәрсеге рұқсат бермей жатыр? Жасың 31-де. Себеп неге рұқсат бермей жатыр? Мәселе неде? Қызы бар деп, рұқсат бермей. Бұлай ғой, атың кім? Сүндет, тыңдашы. Мысалы, сен үйленесің, келінді үйге алып келесің. Жаңа ғана осы мәселені айттым. Келін ол онсыз да бір өмірден бір қиыншылық көріп, бір тағдырдың тәлкегіне түсіп жаны қиналған қыз. Енді сенің сезімің жоғары көтерілді де, негізі оны үйленуде тұрған ештеңе жоқ. Бірақ біздің орта, сенің атанаң оны қабылдамайды. Үйге кіргеннен кейін сен сол әйел мен баланы асырайын деп сыртқа кеткен кезде
тұрып алып тұрып мамаң оны тістеп жүрген кезде қызын түртіп баласына айтып сен бүйткенсің жүргенсің тұрғансың деп неше түрлі сөздер шығып біз өзі жай жүрген адамның жанын жеген елміз. Ал енді оны шұқып неше түрлі нәрсені тауып алса содан кейін жанын жей берсе ол саған әйел болып жарыта ма? Әлбетте ол айтады кетем дейді. Сен артынан кетпейсің. Сонан семьяның отбасының шырқы осыдан кетеді айналайын. Сол үшін тағы да айтамын, иә, сен ер азамат болып алсаң өте жақсы. Дайын балалы, дайын жарлы болып, бір қуаныш болып, бір қазақтың қызына қуаныш, өмірлік бақыт сыйлаған адам боласың. Бірақ оны алатын адам өзі соған лайықты, сөзі өтімді, өз нәсібін өзі тапқан, соны баға алатын, оны қорғай алатын, ешкімге түрткізбейтін, ешкімге тұмсығын тістеткізбейтін адам болу керек. Сонда ғана дұрыс болады. Сол үшін біз қарап көреміз, үйдегілермен ерегісіп алғанның түбі бәрібір өкініш болады. Ал енді үйдегілерге сөзің өтетін, өзің азамат болып, өз дүниең өзіңде, өз мына қазақ айтады, білегің аузыңа жеткен азамат болсаң, онда оны жылатпай алсаң болады. Тұрмыстан ажыраған қыз немесе тағдырға әртүрлі жағдайға кезіккен қыз немесе жесір қалған қыз жаман қыз деген сөз емес айналайын. Әркімнің бақыты әр жерде.